Сегодня за нами не только Москва, не только вся наша необъятная Родина. Сегодня, затаив дыхание, на нас смотрит весь мир. Ұлы Отан соғысындағы 28 панфиловшылар дивизиясының қайсарлығын баяндайтын фильмнің жарыққа шыққалы жатқанын өткен бағдарламада айтқан едік. Айтып ауыз жиып үлгермедік, себебі күні кеше ғаламторда аталмыш фильмнің трейлері шықты. Славно, что я не танкист. Верная смерть. Фильмнің түсірілімі тек Ресей мемлекетінде емес, біздің елде де түсірілді. Сондай-ақ Алматыдағы 28 панфиловшылар саябағында түсірілген эпизодтарды көре аласыз. Айта кетерлік жайт, фильмде «Ментовские войны» сериалының актері Александр Устюгов, «Девятая рота» Амаду Мамадаков және қандасымыз жас актер Азамат Нигманов та бой көрсетеді. Ал фильмнің тұсаукесері белгіленген ақпан айында қалың көпшілікке жол тартады.